Әлемдегі алып елдер арасындағы қарама-қайшылықтардың өршуі қазіргі жаһан тәртібінің іргетасын тұрақсыз етіп отыр. Алдағы уақытта оқиғалардың қалай өрбейтіндігін болжаудың өзі мүмкін болмай отыр. Бүгін Астана клубының 4-ші отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық қатынастардың жаңа ахвалдың басты сипаттары мен түйткілді тұстарына тоқталды. 21-ші ғасырдың 2-ші 10 жылдығы қарсаңында Еуразия құрлығы аса күрделі кезеңге қадам басып отыр. Батыс пен шығыс арасында сауда соғысы, саяси текетірес жаңаша кейіпке еніп барады. Бұл тек державаларға ғана емес, бүкіл әлем елдеріне өз әсерін тигізуде. Араларындағы кедергілерді жойып, 90 тарау саладағы қордаланған мәселелерді талқылау үшін Нұрсұлтан Назарбаев Астана алаңында келіссөздер жүргізуді ұсынды. Астана клубының 4-ші отырысы маңызды тарихи мерейтой қарсаңында өтті. Осыдан дәл 100 жыл бұрын бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталған. Адамзат тарихындағы ең үлкен текетірестің бірінен кейін әлемнің кейпі мүлдем басқаша өзгерген еді. Бір ғасыр уақыт өтті. Бүгінде жер жиғанға жаңа қауіп-қатерлер төніп отыр. Сол себепті тарихтан сабақ алып, бұл күрделі күрмеулердің шешімін табуға ұмтылу керек. Ал ол үшін әртүрлі пікірге ие мемлекеттер келісім үстеліне отырып, өзара тиімді жолдарды қарастыруы қажет. Осы күндері Парижде бірінші және екінші әлемдік соғыстардың, келіссөздер мен диалогтың болмауы салдарынан басталғандығын айтуда. Менің ұсынысым, адамзаттың болашағы тұрғысынан алғанда әлемдік державалар барлық уақытта да әлемдік істерге үлкен жауапкершілікпен келуі тиіс. Әсіресе Ресей, Қытай, АҚШ және Еуропалық одақ. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін АҚШ ұлттар лигасының құрылуына, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Біріккен ұлттар ұйымына бастамашылық жасады. Мен мұның қарапайым міндет емес екендігін түсінемін. Бірақ аталған төрт күштің кездесіп, экономикалық, саяси, әскери және өзге де проблемаларды тып-тыныш талқылау үшін Астананы алаң ретінде ұсындым. Елбасы геосаяси бақталасықтың өршуі жергілікті дағдарыстардың ауқымына кері әсер еткенін атап өтті. Оларды бақылап ұстау қиынға соғуда. Бұл үлкен қақтығыстардың қаупін бірнеше есе арттырып отыр. Текетірестің күшеюі жалпы даму мен қауіпсіздікке қатысты жаһандық институттардың тиімділігіне күмән келтіруде. Бүгінгінің басты тренді стратегиялық тұрақтылықтың негізін шайқалту. Орта және жақын қашықтықтағы ракеталарды жою жөніндегі уағдаластықтарға қатысты жағдай шарықтау шегіне жетті. Әлем сәт сайын өзгеріп, түрленіп, күрделеніп барады. Соған сай қауіп-қатерлер де жаңаша кейіпке енуде. Әсіресе жаңа технология дамыған қазіргі заманда кибер қауіпсіздік көптеген елдің бас ауыртар мәселесіне айналуда. 2018 жылы кибер қауіпсіздік жаһандық тұрақтылықтың мүлде жаңа өлшеміне айналғанын айқын көрсетті. Негізгі державалар арасындағы текетірес осы кеңістікке ауып барады. Алдағы жылдары кибер технологиялардың көмегімен істен шығарылған ядролық және басқа да стратегиялық нысандардың қауіпсіздік проблемаларының өзектілігі арта түсетін болады. Ал табанының түбі бар, тілі байтар, тілі бар халықаралық сарапшылар клуб отырысының маңыздылығын атап өтті. Себебі әлемде дәл осында бірнеше алаң болғанымен, батыс пен шығыс сарапшыларының барлығы бірдей бас қосатын алаң Астанада ғана болып отыр. Бүгінгі жиын өте жоғары деңгейде өтуде. Әлемнің әр қиырынан келген сарапшылармен пікірлесу бізді қатты қуантады. Бүгінде әлемде шешуді талап ететін геосаяси мәселелер өте көп. Біз АҚШ пен Ресей арасында қарым-қатынастың күрделене түскенін алаңдаймыз. Себебі бұл экономикалық тұрғыдан болсын, басқа да жақтан ешбір мемлекет үшін тиімді емес. Клуб отырысының негізгі нәтижесі келер жылы Еуразия құрлығына төніп тұрған қауіп-қатерлердің рейтингі. Халықаралық зерттеу алып аймақтағы ең маңызды мәселелерді айқындап отыр. Бұл жерде қандай да бір мынау қазіргі қалыптасқан бір текетірестерге тікелей ықпал етпесе де, жалпы бұл текетірестің айналасындағы мынау жаңағы ой пікірлерді жинақтау арқылы бұның шешуге қатысты бір қандай да бір ұсыныстардың дайындалуына мүмкін септігін тигізетін болар. Бүкпесіз ой ашық пікірталас алаңына айналған Астана клубының отырысы келесі жылда болады деп жоспарлануда. Бастысы Еуразиядағы күйіп тұрған мәселелер бұл жерде тек айтылып қана қоймайды. Іс жүзінде ең жоғары деңгейде шешілуіне өз септігін тигізуде. Жер жиһанның ең беделді әрі сақа саясаткерлері мен сарапшыларының осы форумға жыл сайын қатысуға ниет білдіруінің өзі соны аңғартса керек. Шерхан Жамбулұлы, Қанат Жұмабеков, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Ұлттық арна.